Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы функцияның кризис нүктелері мен экстрем нүктелері. Оқу мақсаттары функцияның кризис нүктелерінің және экстрем нүктелерінің анықтамаларын, функцияның экстремнің бар болу шартын білу. Келесі оқу мақсатымыз функцияның кризис нүктелері мен экстрем нүктелерін табу. Енді алдымен осы экстрем нүктелер дегенге анықтама бере кетейік. Яғни функцияның қандай да бір x0 нүктесінің маңайындағы барлық нүктелер сол нүктедегі мәнге қарағанда үлкен болатын болса, онда ол минимум. Егер керісінше кіші болатын болса, ол максимум нүкте болады. Яғни мына жерден байқауға болады, яғни x0 нүктесінің мына жердегі тұрған басқа нүктелердегі мәндері барлығы именно с нүктесіндегі мәнге қарағанда кіші болғандықтан, мына с нүктесі бізде максимум нүктесі. Дәл сол сияқты мына жердегі а нүктесінің маңайында барлығы үлкен болғандықтан бұл минимум нүктесі болып табылады екен. Енді максимум және минимум нүктелерін біз экстрем нүктелер деп атайды екенбіз. Келесі анықтама функцияның туындысы нөлге тең болатын немесе туындысы болмайтын нүктелерін оның стационар немесе кризистік нүктелер деп атайды екенбіз. Яғни қайталап айтатын болсақ, туындысы нөлге тең немесе сол нүктеде туындысы болмайтын нүктелерді стационар нүкте деп атайды екенбіз. Келесі экстремумның қажетті шарты. Яғни айталық, қандай да бір f от x функциясы x0 нүктесінің маңында анықталып, маңында осы x0 нүктесі функцияның экстрем нүктесі болсын, онда, яғни қараңыздар, экстрем нүктесі болатын болса, онда бұл нүктедегі туындысы нөлге тең болады, немесе ол нүктедегі туындысы болмайды. Яғни біз оған мысал ретінде мына, яғни экстрем нүктесі, мынау x а нүктесі де, с нүктесі де, және сонымен қатар бұны білеміз, бұл нүктедегі туындысы нөлге тең. Бұны қалай білдік деген кезде, қарап тұрсаңыздар, сол нүктеде жүргізілген жанама x өсіне параллель, яғни бұрыштық коэффициенті нөлге тең екендігін айта аламыз. Бұрыштық коэффициент ол туындысы нөл екендігін анықтайды. Ал екінші, мына жерде туындысы жоқ нүктелердің ішіндегі а жағдайында ол мына а нүктесі бұл локальды максимум нүктесі болып табылып отыр. Дәл сол сияқты б жағдайында бұл жаңағы максимумде, минимумде нүкте емес. Дәл сол сияқты с жағдайында да бұл максимумда, минимумда нүкте болып табылмайды. Келесі, енді осы экстремумның жеткілікті шарты қандай? Экстремумның жеткілікті шарты, яғни осы x0 нүктесінің маңайында, яғни функцияның таңбалары, туындысының таңбалары әртүрлі болатын болса, онда x0 нүктесі экстрем нүктесі болады. Яғни қарап тұрғандарыңыздай, мына жерде жаңағы неде көрсетілген, яғни x0 нүктесінің маңайында плюстен минус, яғни плюс және минус болатын болса, немесе минустан плюске ауысатын болса, онда бұл бірінші жағдайда максимум болады, екінші жағдайда минимум болады екен. Және сонымен қатар мына жердегі мына графиктен қарайтын болса, x1, x3 нүктелері бұның минимум нүктелері, x2 мен x4 нүктелері бұл максимум нүктелері екендігін айта аламыз. Дәл сондай y тең модуль x функциясының графигіне қарайтын болсақ, бұл x тең 0 нүктесінде оның минимум нүктесі екендігін айта аламыз. Бірақ біз білеміз, y тең модуль x функциясының x тең 0 нүктесіндегі туындысы жоқ. Қарап тұрғандарда туындысы жоқ, біздің кәдімгідей жеткілікті шартқа сәйкес келіп отыр. Келесі, мына жердегі y тең x куб деген функцияның туындысын қарайтын болсақ, 3x квадрат және де 0-ге теңестіретін болсақ, x тең 0 екендігін шығады. Қарап тұрғандарымыздай, туындысы бар және 0-ге тең, бірақ ол экстремум емес. Не себепті? Себебі оның 0-дің маңайындағы тұрған таңбалары плюс болғандықтан, сол себептен бұл экстремум нүктесі болмайды. Яғни таңбасы ауысу керек. Яғни 0-ден сол жағындағы таңба мен 0-ден оң жағындағы таңбасы әртүрлі болғанда ғана ол экстремум нүктесі болып табылады екен. Енді келесі оқу мақсатына тоқталайық, яғни функцияның кризис нүктелері мен экстрем нүктелерін табу.
Оған байланысты есептерді қарастырайық. Міне көріп тұрғандарыңыздай мына есеп берілген. Осы функцияның экстрем нүктелерін табуымыз керек. Ол үшін не істейміз? Ол үшін біз алдымен функцияның туындысын тауып аламыз. Туындысын табамыз да оны нөлге теңестіреміз. Сөйтіп функцияның туындысын нөлдерін анықтау арқылы оның таңбаларын анықтаймыз. Міне қарап тұрғандарыңыздай туындысын таптық. Көбейткіш жіктедім, сосын нөлге теңестірдім. Сонда мына жерде нөлге теңестіргенде 0 шығады, мына жақшаны нөлге теңестіргенде минус шығады, мына нөлге теңестіргенде 1 шығады. Сосын сан өсіне қойдым. Сонда сосын таңбасын қойып шықтым, анықтадым. Яғни плюс, минус, минус, плюс. Яғни бұны плюс, минус екендігін қалай оңай анықтауға болады? Яғни осы аралықтағы жатқан бір санды алып қойып, мына жерге есептеуге болады. Және қараңыздар, мына жерде бірден үлкен сан қандай? 2-ні қойсақ, мысалға, мынауымыз жаңағы квадрат болғандықтан әрдайым 10 болады, оған есептемеуге де болады, ал мына жердегі тұрған таңбаға мысалға 2-ні әкеп қоятын болсам 5, мынау плюс болды, яғни дұрыс плюс. Ал мысалға 0 мен 1-дің арасы 0,5. 0,5-ті әкеп қоятын болсам, мынау 3,5 болады, мынау минус болады. Және сонымен қатар мынау квадрат болғандықтан 0-ден үлкен болғандықтан нәтижесінде минус болатындығын оңай анықтауға болады. Дәл сол сияқты минус 3 пен 0-дің арасында кез келген бір санды әкеп қоя саламыз. Және сонымен қатар 10х квадрат болғандықтан ол 0-ден үлкен болғандықтан ол таңбаға әсер етпейді. Бұл жерде тағы да минус болады. Дәл сол сияқты үшінші жақты да анықтай аламыз. Бұдан нені айтуға болады? X тең минус 3 нүктесі оның максимум нүктесі, x тең 1 нүктесі оның минимум нүктесі болып табылады. Ал 0 нүктесі оның жаңағы экстрем нүктесі болып табылмайды. Яғни, бірақ минус 3-те 0-де 1-де оның стационарий, кризистік нүктесі. Бірақ экстремум емес. Яғни экстрем нүктесі дегеніміз оның максимум немесе минимум нүктесін айтады екенбіз. Келесі мысалда да дәл осындай іс-әрекетке көштік. Міне мысалда мына жерден қарауға болады. Және оның жаңағы максимум минимум нүктелерін таптық. Бірақ бұл жерде максимум нүктесі жоқ екен, тек қана минимум нүктесі бар екен. Дәл жаңағыдай көбейткіш жіктедік, таңбаларын анықтадық. Содан анандай тек қана x тең минус 0,5 бұның минимум нүктесі екендігін білдік. Енді үшінші жағдай. Үшінші жағдайда мына функцияның экстрем нүктелерін табу керек болды. Яғни бұның бөлшектеп туындылы табу ережесін қолдандық. Яғни алдымен алымнан туындылығы 2 шықты, бөлімнен көбейтеміз. Бөлімнің туындысын тапқан кезде 2x болады, оны алымна қайттан көбейтеміз, арасындағы таңба минус болады. Сөйтеміз, жақшаны ықшамдағанда мынандай өрнекке келеміз. Бұны 0-ге теңестіретін болсақ, мына жердегі, яғни бөлшекті 0-ге теңестіргенде біз алымын ғана 0-ге теңестіреміз. Себебі неге? Бөлшектің бөлімі 0 болуы мүмкін емес. Яғни бөлшек 0-ге тең деген сөз, оның алымы 0-ге тең деген сөз. Сосын алымы 0-ге теңестіретін болсақ, бірақ бұл әрдайым 0-ден кіші болады екен. Оны қалай білдік деген кезде дискриминант теріс сан шықты. Және сонымен қатар мына алдындағы x квадраттың алдындағы таңба 0-ден кіші. Естеріңізде болса, бұл әрдайым 0-ден кіші болады. Дәл сол сияқты бөлшектің бөлімі квадрат болғандықтан 0-ден үлкен болады. Сол себепте мына бөлшек әрдайым 0-ден кіші екендігін айта аламыз. Яғни бұл туындысы 0-ден кіші деген нені мағынаны білдіреді? Бұл деген сөз функция әрдайым кемімелі екендігін білдіреді. Яғни функцияның графигі әрдайым кеміп отырады деген мағынаны білдіреді. Құрметті оқушылар, осы 3 мысалды қарастырдық. 3 мысалда да біз функцияның жасайтын іс-әрекетіміз қандай болды? Туындысын таптық, 0-ге теңестірдік. Сосын сол 0-дерді интервалдарға қойып таңбасын анықтадық. Егер функцияның нүктенің маңайында таңбасы өзгеретін болса, ол экстрем нүктесі болады. Өзгермейтін болса, ол экстрем нүктесі болмайтындығын айтамыз. Құрметті оқушылар, егер осы сабақ бойынша сұрақтарыңыз болса, комментарий қалдырыңыздар. Сұрақтарыңызға біз міндетті түрде жауап береміз.